кітаптар болады, қосымшалар болады. Оның же, ол жерде барлығында таблица жүзінде сіздерге бас қатырып керек емес. Мысалы, қандай диаметрде, қандай қаншама қаншама мөлшерде су болу керек, оның бәрі гидравлический расчет деп айтамыз ғой, барлығы уже жасалып қойған. Тек біздер мы должны жаңағы переход сосын мындай сварочный жерлерін барлығын соларды рассчитать, чтобы қалыңдығы вот, например, ол тонналап өтеді ғой су сол кездегі сол кезде бізге жаңағы гидравликалық есептеулер қажет болады, чтобы утечек не было. Но өте сіздер мына үшінші лекцияға келдіңіздер ғой, екі лекциясын оқыпсыздар. Вот можете сказать, сіздерге түсінікті болып жатыр ма, немесе бір түсініксіз жағдай жайлар бар ма? Ну, мне все нормально, все отлично. Ну, очень легкий предмет, да? Да, предмет легкий. Ой, жақсы, сақтала. Потому что бұл жерде айтып тұрмын ғой, ешқандай жағдай. Қиын жағдайлар жоқ, и барлығы сіздер өздеріңіз бұт жөнінде, үйден де бәріне көргеннен кейін, біз бұны елестете аламыз, е? Ал қазандық қондырғы, қазандық қондырғы десек, оның барлығы, білмеймін, мен пока өзім көрмейінше жаңағы ішінде болмайынша, мен түсінбейтінмін шынымен де анау жаңағы экран топ кеше, солардағы су қалай қызады, қалай болса да енді. Мен айтатын, а почему, если ол отын ортасында тұрса, ол қазан астына қыздырмаса, просто калорифер сияқты бірден не қоя салмаймыз деп. Сондай да сұрақтар туындайтын енді. Ана жерде все понятно. Сізге технологический процессына араласып керек емес. Просто берете жаңағы жылтасын алдағышты. Дальше беріп тарата ересте. Так, мен сұқсат тұрса камерамды өшіптай. Мұғалім. Только лоб не видели. Айта беріңіз. Мұғалім. Жаңағыны нетіп кетсем бола ма, толықтырып кетсем бола ма, жыл тасымалдағыштарды. Біз уже и тапсырмасын жауап жатырмыз. Ояндың ба, Нұрлі? Жоқ, мен айтайын ба деген. Бізге бүгін репетиция болды, иә, қалай біз и тапсырамыз, и тапсырмасын тапсыратынымызды. Енді жол біз ерте бастаймыз, бірде 10 минутта отметка, андай-мындай неге, 30 минут сіздерге, каждыйларыңызға. Каждый емес, енді бір 20 баладан жауап беретін шығар деп ойлаймын, это максимальное количество. Сол кезде сіздерге жететін сияқты уақыт. Давайте үй тапсырмасын тапсыратын кезде жауап берейік. Мына жерде қазір біз жаңа тақырып өтеміз, иә. Сосын мен сұрақ қойсам бола ма? Сұрақ қойыңыз енді. Сұрақ қойғанда тоже, я же когда вам говорю, мұғалім сұрақтарыңыз болса қойыңыздар деп, тоже сондай в определенное время ставьте, қазір қоя беріңіздер, исключение сделаю. Жаңағы сіз алдындағы қабылдамаған екі лекцияны сонда келесі сабақты үшінші лекциямен толықтырып нетеміз бе? Толықтырмай ақ қойыңыз, просто мен бүгін тексерген жоқпын, сосын сізге ешқандай баға қойылмайды бүгінгіге. Түсінікті ма? Мен мысалы, егер де сіздер жауаптарын жазып жіберсеңіздер, у меня бір үй тапсырмасына, мысалы айтайын, 10 балл болса, 10 балл. Мен конспектілеп, жай жіберген үшін, мен оның 5 деп қоямын, 5 балл қоямын. Сосын, егер де ол жауап берсе, тағы да соған байланысты, үстінен балл қосып қоямын. 5-ке дейін, это сіздердің жауаптарыңызды қарай, маған жіберген 5-ке дейін могу 3 кому-то поставить, 4 қою мүмкін. Оландай баға емес, просто балды за посещение. Бізде 15 сабақ қой, мен каждый үй тапсырмасына 10 балдан толық қоя берсем, онда сіздерге аттестация тапсырып, аттестация емес, емтиханға бағаларыңыз жетпей қалады. Сол сияқты,
Можете даже вот, это и ваша аттестация, мен аттестация кезінде мен сіздер ешқандай задание дополнительно бермеймін. Осыларды, сіздер толықтырып, осыларды маған тапсырып отырсаңыздар, это и есть ваша аттестация. Түсінікті ма? Ал, сіздердің жауап қайтқандарыңызға, қайтарғандарыңызға барлығына бағаларыңызды қосып, мен мысалы 10 деп қоялам. Жақсы-жақсы. Так, на жерде. Как бір минут. Согласна. Жүйемен, жылумен қамту жүйелері үш негізгі буыннан құрастырылады. Біз жылумен қамту жүйелерімен сіздерге ең бірінші лекцияда айттым. Біз бұны инженерлік құрылым деп айтамыз, иә? Это получается, сіздер жылумен қамту жүйесінде жұмыс жасасаңыздар, немесе осыларды құрастырып, монтаждасаңыздар, сіздер инженер болып саналасыздар, жаңағы инженері проектировщик еді. Жылу бұл жерде құрастырылады, бұл жерде жылу көзі, жылу желілері, ғимараттардың жылу тұтынудың жергілікті жүйелері, жылумен қамту жүйелері жылу көзінің түріне және әсер ету радиусына байланысты, жылу тасымалдағыштың түріне байланысты, ыстық сумен қамту жүйесіне ыстық су беру әдісіне байланысты, құбырлар санына байланысты және жылу тасымалдағыштың қозғалуын ұйымдастыруға байланысты болып бөлінеді екен. Және тұтынушыларды жылу энергиясымен қамтамасыз ету әдісіне байланысты топтастырылады. Жаңа бөлінеді дедік қой. Мысалы, біз мына жерде осы мен айтып кетейік. Жылумен қамту жүйелерінің жылу көзінің түріне және әсер ету радиусына бойынша ол жергілікті және орталық және орталықтандырылған болуы мүмкін. Радиусы дегеніміз ол арақашықтығы ғой. Сондықтан біз жаңа қайтадан бірінші екінші лекцияға қайтып барамыз. Ол жаңа арақашықтығына байланысты жергілікті орталық және орталықтандырылған болып бөлінеді. Егер де мені енді осы жерде айтып кетсек, жылумен қамту жүйелерінің түрлерін сіздер не үшін білулеріңіз керек бұның барлығын. Мысалға сіздер жылумен қамту жүйесін біз просто видим трубу, да, и подходящие эти радиаторные батареи біз неге. Бірақ оның алдында біз қаншама жұмыс жасалып кетеді. Жылумен қамту жүйесін бізде 5 бригада салуы мүмкін даже. Ең басында біз рассчитываем, расчетный отдел жұмыс. Ең бірінші жаңағы қандай мощность дейді ғой, қандай қанша гигакалорий жылу береді. Сосын жаңағы радиусын белгілеп аламыз. Радиусын белгілеп аламыз да, жаңағы жылу көзінің түріне байланысты оны біз есептейміз. Сосын айтамыз, міне сіз мынандай радиус беріп тұрсыз, бірақ жылу көзінен шығатын жылу тасымалдағыштың күші немесе там не жылулық мөлшері жетпейді. Онда былай-былай деп сіздер, вы, получается, бір мысалы, Ақбаяр мен Рустам, они рассчитывают. Келесі бір теплоэнергетиктер, они
жаңағы расчеттар бойынша, расчет бойынша сіздер проект саластыр. Уже проект. Проект без расчета он саналмайды, потому что сіздер проектта можете всякое нарисовать. Жаңағы Серіков Айбар мен вот Сабеды. Они проектировщики. Они проектируют это все. Оның барлығы проектланғаннан кейін келесі топқа біз береміз да. Бутаев, сол сияқты мамандар, они берут ваши проекты, расчет и жанағыны монтаждауға кірсет, салуға, монтаж деп ой, жанағы жүйелерді құрастыруға кірседі. Ол құрастырып біткеннен кейін жанағы монтажная группа дейді, тоже келесілер, они қайтадан заново, получается, монтажом занимаются осы жылу мен қанту жүйелерді. И сонда қараңдар үлкен бір жүйе жатыр. Мысалы, никогда вот монтажные группы, которые именно, мен көрген жоқпын осы Қарағандыда да, Астанада да, енді жұмыс істеп жүргенде, что они, у них все в одном. Барлығы бір жерде жинастырылған көрген жоқ. Өйткені расчетті бір какой-то определенный фирма жасайды, проекты басқалары. И кто прокладывает эти сети, и кто монтажом занимается. И, естественно, сосын ең ақырында оны біз іске қосу кезінде тоже өзінің бір берілген бір процедуралар болады. Түсінікті ма? Так, енді қараңыздар. Жылу мен қамту жүйелерінің жылу көзіне, көзінің түріне және әсер ету радиусына бойынша жергілікті орталық және орталықтан дырылған болып бөлінеді дедік. Так, мен оны. Орталықтандырылған болып бөлінеді дедік. Енді жергілікті бұл жылумен қамту жүйесінің үш негізгі буындары азаматтық ғимараттарда бірігіп бір орында немесе өндірістік ғимараттардың көмекші алаңдарында қарастырылады. Мұндай жүйе ретінде электр немесе газ пештері арқылы жылтатын жүйелер мысал бола алады. Сонда, егер де ол жергілікті болса, бұл жерде біз ешқандай энергия көзін электр энергия көзін алмағандықтан біз тек жылу энергиясын аламыз. Сондықтан оны районный котельныйда емес, это вот бір многоквартирный үй салсаңыздар, сіздер жанағы жанандай малая котельная саластар, бұл жерде сіздер немесе газ пештерін, немесе электр мен жұмыс істейтін пештерді алуға аласыздар, иә? Орталық бұл жерде бір жылу көзінен кез келген көлемдегі ғимаратты жылумен қамту, мысалы, ғимараттың жертөлесінде немесе жеке тұрған қазандықта орнатылған қазаннан жылу алатын жылыту жүйесін айтады екенбіз. Келесі жаңағы орталықтандырылған, бұл централизованная дейді, бұл бір жылу көзінен, жылу электр орталығынан немесе аудан қазандықтарынан бірнеше ғимараттарға жылу беру. Орталықтандырылған это получается үлкен уже үлкен жүйе түріне жаталады. Мысалы, жаңағы орталық болса, біз бір жылу көзінен ғана жаңағы ғимаратты қамтамасыз етеміз, ал жергілікті болса, ол жаңағы ол
өзінің басқа да қосымшама кішкентай ма сонда енді стационарный дейді ғой сондай кішкентай пеш қосып сондай сомен жылуды да айтамыз жылу көзінде өндірілетін жылу тасымалдағыш су немесе сулы бу түрлері болуы мүмкін осыған байланысты жылу мен қамту жүйелері сулы немесе булы болады жылумен қамтудың сулы жүйелері негізінде тұрғын және қоғамдық ғимараттардың жылыту желдету және ыстық сумен қамту жүйелері үшін қолданылады біз сіздермен мына тақырыпты өткен жоқпыз да үшінші жоқ өткен жоқпыз кімдерге айттым менше айтқан сияқтымын осыны есіме түсіп отыр или мы это видео записываем содан ба миымызда қалып қояды сулы және булы болады жылумен қамтудың сулы жүйелері негізінде тұрғын және қоғамдық ғимараттардың жылыту желдету ыстық сумен қамту жүйелері үшін қолданылады жылумен қамтудың булы жүйелері өндірістік кәсіпорындар үшін қолданылады біз жаңа айтып өттік иә қысқаша бұл туралы жылу тасымалдағыштың қозғалуын ұйымдастыруына байланысты жылумен қамту жүйелері тұйық жартылай тұйық және тұйықталмаған болуы мүмкін тұйық жүйелерде тұтынушылар тасымалдағыштың жылуын жартылай ғана пайдаланады ал 20 тасымалдағыш ой 20 деппін ғой ал тасымалдағыш өзі жылуының қалған мөлшерімен жылу көзіне кері қайтады онда ол қайтадан жылумен толығады екі құбырлы жабық жүйелерді айтсақ болады екен тұйық жүйелерде тұтынушы тасымалдағыштың жылуын жартылай ғана пайдаланады екен ал тұйықталмағандар ашық жүйелеріне жатады екен бұл жерде тұйық жүйелерде тұтынушы тасымалдағыштың қалай қарапайым тілмен тұйық жүйелерде тұтынушы тасымалдағыштың жылуын жартылай алады дедік қой сол кезде бұның көбінесе жабық жылумен қамтуға қарап ашық жүйелерге білмеймін мен қазақша тағы да келмей тұр орысша айттым деп так давайте я не буду читать вы читайте я буду своими словами мен оқысам негізі шатысып кетеді екен жартылай тұйық жүйелерді айтатын болсақ бұл жерде тұтынушы жаңағы потребитель тасымалдағыштың өзінде ондағы бар жылуды да тұтынушыдан толығымен қолданады екен бұл жерде абонентский ввод дейді ғой вот жылу абоненттік ендірме кезінде жылу жүйелерінің жылу тұтынудың жергілікті жүйелеріне ауысады екен бұл жағдайда көбінесе жаңағы біздің қолданатын ыстық су мен қамту жүйелері үшін су дайындауға жергілікті жылыту жүйелері мен желдету жүйелерінде қолданылмай қалған жылуды пайдаланады екенбіз бұл кезде жылу көлемі мен потенциалы жаңағы жерде местным назначением дейді ғой сол жерде реттеледі де осы жүйелердің жұмыс істеуін бақылап тұрады екен жылу желілеріндегі жылу құбырларының санына байланысты жылумен қамту жүйелері 1, 2, 3, 4 және көп құбырлы болуы мүмкін кезек-кезек алатын болсақ жылумен қамту жүйелері құбырлар санына байланысты бір құбырлы және көп құбырлы болуы мүмкін біздің кеңінен қолданылатын екі құбырлы жылу желілері
Тұтынушыларды, бұл жел, жылу желілерінде тұтынушыларды абонент ендірімдер арқылы қамтамасыз етеді екенбіз. Мен қазір бұған кішкене тоқталып кетем. Жылумен қамту жүйелері, так, тұтынушыларды жылу энергиясымен қамтамасыз ету әдісі бойынша жылумен қамту жүйелері бір және көп сатылы болуы мүмкін. Бір сатылы жылумен қамту жүйелерінде тұтынушылар жылу желілеріне тікелей қосылады. Жылу тұтынушылар жылу желілеріне жергілікті жылу пункттері арқылы жалғастырылады. Бұл абоненттік ендірімдер деп аталады екен. Жылу пункттерінде тасымалдағыш параметрлері тұтынушылардың талаптарына сәйкес болуы мүмкін екен. Міне, мына жерде көріп тұрсыздар. Бізде бұл бір сатылы жылумен қамту жүйесінің сұлбасы екен. Бұл жерде бізде пиктік қазан бар, сосын негізгі жылу қыздырғыш бар. Негізгі жылу қыздырғыш міне мына жерде. Бірінші пиктік қазан, сосын жылу қыздырғыш, негізгі жылу қыздырғыш, және желілік сорғыш болады. Осы жылудың барлығын таратуға және таратуға көмектесетін қондырғының бірі ол желілік сорғыш және 3-4 мына жерде жылу жергілікті жылу пункті тұр. Бұлар жылу желісінің магистральды құбырлары арқылы беріледі, жылу көздері и міне мынау бізде магистральная труба болып саналады. А эти трубы, которые вот жана жылу ИТП-ға кететін, индивидуальный тепловой пунктқа кететін, бұл жерде бұл тарамдардың это жана потребительге кететін тарамдардың жылу құбырлары болып саналады. Егер де көп сатылымын алатын болсақ, бұл жерде де бұның жұмыс істеу принципі кішкене ғана өзгешілік болады. Міне, екі сатылы жылумен қамту жүйесінің сұлбасы. Бұл жерде де пиктік қазан болады, жаңағы желілік сорғы и негізгі жылу қыздырғыш. Бірақ та бұл жерде көп сатылы жылумен қамту жүйелерінде тұтынушылар мен жылу көздерінің арасында тұтынушылар мен міне жылу көздерінің арасында мынандай қондырғы болады. Бұл қондырғыны біз орталық жылу пункті деп айтамыз. Жана бізде егер де бір құбырлыдай индивидуальный тепловой пункт болса, ол индивидуальный тепловой пункт ол бір үйге қайттан қайт келекші. Мысалы міне магистральмен бізге жылу келді ғой, сосын жаңағы жылу жергілікті жылу пунктіне жіберіледі. Осы жерден распределение болады да, ол тек қана бір бірақ потребительге бере аламыз. Бірақ болған кезде бір үлкен мысалы 16 этажды үйдің астында осындай индивидуальный тепловой пункт орналасады. Оны біз қайта жалғастырып тарата алмайды екенбіз. Өйткені бізде ол қайтып келетін жолы біреу. Енді көп сатылы болса, ол жерде жаңағындай көп сатылы болғандықтан бізде бірақ қана индивидуальный пункт емес, біз бір ғана потребительді емес, мысалы 4-5-6 жаңағындай тұтынушыны жылумен қамтамасыз ете алады екенбіз. Сондықтан ол орталықтандырылған жылу пункті деп айтады. Немесе оны біз басқаша айтамыз. Бақылау тарату пункті, оларды тасымалдағыш параметрлері арқылы жаңағы жергілікті жылу пунктінің талаптарына сәйкес өзгеруі мүмкін. Мысалы, міне орталықтандырылған жылу пункті
осының ішінде сіздер каждый жана потребительге жанағындай жылу пункттерін, индивидуальный тепловой пункт қоя аласыздар. Түсінікті ма? Сулы жылумен қамту, так бізде 10 минут қалды. Сулы жылумен қамту жүйелерінің тиімділігі ол жаңағы сыртқы жылу желілерімен жылуну желілерімен жылуды жылуы және жергілікті тұтынушылар арасындағы байланыс буыны болып табылатын сулы жылу желілеріне тұтынушыларға жалғастыру сұлбасымен анықталады. Жылуды жылу желілерінің жергілікті жылу тұтынушыларға өтуі потенциалының төмендеуімен немесе төмендемеуімен болады. Сулы желілерде жылу потенциалының төмендеусіз тікелей желдету жүйесінің калорифлері мен өндірістік орындардың жылыту жүйелеріне қосылады. Оларда қыздырғыш құралдарға судың жоғарғы температурасы жіберіледі екен. Енді қараңыздар, бұл жерде жылу жылу тасымалдағыштың әрбір оның норма бойынша беріледі ғой, сол сияқты жылу желілеріне норма бойынша жылу потенциалының төмендеуін төмендеуімен көптеген жылыту жүйелері және ыстық сумен қамту абоненттері қосылады екен. Енді оларды қосқан кезде жылу желісіндегі судың максималды температурасы 150 градусқа тең болса, бірақ кейбір жағдайларда ол 190 градусқа дейін жетуі мүмкін екен. Бірақ 190 градус мен практикамда кездеспепті негізінде. Одан төмен болмаса 150-ден. Жылту жүйелеріндегі судың максималды температурасы жаңағы біз айтқандай санитарлы нормаларға, санитарлы гигиеналық талаптарға байланысты ол 95 және 110 градус болу керек. Ал ыстық сумен қамту жүйесінде мынау бізде жаңа жылту жүйелеріндегі максималды температурасы. Ал ыстық сумен қамту жүйесінде ыстық су дегеніміз біз күнделікті жуынуға сонда бұл жерде 75 градустан аспау керек екен. Көрдіңіздер ма, біз егерде уже мына жерден бізге уже белгілі болып жатыр, что аралас түрі теплопотреблениенің сол бізге қолайлы екен. Потому что әр жүйенің өзінің берілген бір температурасы бар екен. Егер де біз жылумен қамтуға 75 градус су жіберіп отсақ, біз үйімізді сондай мөлшерде ысыталмайды екенбіз. Ал егер де одан қатты көтеретін болсақ, онда сіздер күйіп қалады, иә, енді неше түрлі бытовой дейді ғой, травмы, сондайларда болуы мүмкін. Санитарлық гигиеналық талаптар деп айтып өттім ғой, вот соларға қарайтын себебіміз содан. Не айтып кеттім мен. Так. Жылу желілерінің тұтынушыларды сулы жылумен қамту жүйелеріне қосу, жылу желілерінің жергілікті жылу тұтынушыларға жылу тасымалдағыш тікелей немесе жылу тасымалдағыштар арқылы беріледі. Оны жалғастыру сұлбасы жылыту жүйесіне байланысты қабылданады. Бір тасымалдағыш жылу желісінде де жылыту жүйесіне де айналып жүру мүмкін. Бұның салдарынан жергілікті жылыту жүйелерінде қысым сыртқы жылу желілеріндегі қысым тәртібімен анықталады. Енді бізде біз сразу айтып өтуімізге болады. Мысалы, тәуелсіз қосу және тәуелді қосылу болады. Бізде тәуелсіз қосу сұлбаларында жылу желісінен жылу жергілікті жылыту жүйесінің жылу тасымалдағышына келіп түседі. Онда оның жылу тек толтыратын суды жылыту үшін қолданылады. Бұл кезде желілік суда жергілікті жылыту жүйесіндегі суда қыздырғыштың жылулық бетімен бөлінген
Міне осылай жылу желісі мен жылыту жүйесі бір-бірінен гидравликалық жағынан толық оқшауланған болады екен. Мұндай жағдайларда біз көбінесе жылу жүйелеріндегі көтерілген немесе төмендетілген қысымнан жергілікті қондырғыларды қорғайды, обезопасивание дейді ғой. Қорғайды, желдегі артық қысым жылыту құралдарды бұзу немесе жергілікті жылыту жүйелерінен қопсытуы мүмкін. Енді тәуелді қосылуға келетін болсақ, бұл жерде жергілікті жылу жүйелерінің құралдарының қысым сенімділігінен артпаған жағдайда жылу жүйелеріне тәуелді қосылу болады. Бұл жерде жылу аспаптары тәуелді қосылу кезінде жылу аспаптарының шойын радиаторлары 0.16 мегапаскальға дейін артық қысымға, ал болат конвекторлар үшін 1 мегапаскальға дейін шығарылады. Және де қазір кезде біз алюминий радиаторларына да бөлек қысыммен шығарылады екен. Ол 0.9 мегапаскаль. Өндірістік кәсіпорындардың және жаңа ғимараттардың тұрғын үй ғимараттар емес, именно вот азаматтық ғимараттар дейді ғой, вот который офисы сондай, олардың температурасы кішкене бөлек болады ғой. Жылумен қамту жүйелерінде егер беретін құбырдағы желілік су температурасы 95-105 градустан аспаса, біз осы жылыту аспаптарын қолданады екенбіз. Жергілікті жылыту жүйелерін, жылу жүйелерімен жалғастыру сұлбаларын қазір біз мына жерде көре аламыз. Жергілікті жылу тұтынушыларды жылу жүйелеріне қосу сұлбалары. Жергілікті жылыту жүйелерін біз жаңағы басында айттым ғой, мен гидравлический расчет деп. Гидравликалық байланысты және байланыссыз болып бөлінеді екен. Бұл жерде тікелей берілетін жылу жүйелері және потенциалы төмендеген сұлбалар көрініп тұр жылу жүйелеріне. Бізде міне мынау бірінші, это подача дейді, иә, жылу жүйелерінің беретін және қайтатын құбырлары дейді. Мына жерде бізде ол желдету жүйесінің калорифері орналастырылған. Жергілікті жылу жүйесінің қайтатын құбырлары міне мына жерде орналастырылған. Міне әр сұлбада үш деп белгіленіп тұр. Міне мына желімен беріледі, сосын былай келеді да ол бізге қайтадан қайтып келеді. Міне мына үшінші трубаны, үшінші немен белгіленген, біз соны айтамыз. Егер де мына жерде А мен Ә суреттерін, А мен Ә суретін алатын болсақ, бұл тікелей, иә, көріп тұрсыздар ғой, иә, міне мына жерден береді, мына жерден просто шығады, ешқандай мынандай қосалқы аспаптар жоқ. Ал потенциалы төмендеген болса, ол міне мына үшеуін алуға болады. Бұл жерде біз тұтынушыларға жылу берілетін радиусы үлкен болғандықтан оның потенциалы төмендейді ғой, сондықтан бізге бұл жерде қосалқы нелер керек. Так, бұл схеманы мен сіздерге өздеріңізге дальше изучениеға берем. Сіздерде лекцияны вы же смогли, да? Нетуге списать, ой, скачать кітапты. Да, смогли. А, да. Давайте, онда біз 2.40 минут отырдық қой, чтобы и вы могли чуть-чуть отдохнуть.
Онда осыдан кейін қайтадан кірмей-ақ қойыңдар, на самостоятельное изучение, да? Слайдты да вы можете скачать и жаңағы кітаппен қарап отырып, тоже бақылау сұрақтары сіздерге негізі әлі үш не бар. Келесі жолы түсінбесеңіздер,